Бүгін біздер қазақ ютуберлерінің реакциясын көретін боламыз. Яғни Poppy Playtime'ның 5-ші часть шыққан болатын. Ол частьті өзім ойнап көрген жоқпын, сондықтан да солармен бірге қарап, жалпы көрейік, қандай ойын екенін. Естеріңде болса, біраз жыл бұрын Poppy Playtime'ның бірінші частьін қазақ ютуберлерінің реакциясын көрген болатынбыз. Енді бұл бізде екінші часть, так что міндетті түрде лайктан басуды ұмытпаңдар, каналға тіркеліңдер, төменде подписаться деген қызыл кнопканы басып қойып, ал біздер болса бастаймыз. Бұл ойынның бірінші частьін ғана ойнаған болатынмын, қалған частьтарын ойнамадым, так что неден аяқталғанын білмеймін. Ал давайте Нұрченлдан бастап көрейік. Так, бүгін Poppy Playtime 5 шығады ғой, Нұреке, дейді. Да ну деп күтіп алдым ғой, достар. Вот, Ой, міне, ой. наконец-то шықты. Білмеймін. О, осылай бітіп еді ғой, естеріңізде ма? Қалайсың, Хаги Ваги? Қазір Хаги Вагидан вроде қашады, походу. Тоқтадық та біз. Біз қолына босанып кете ма, не? О, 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 бізге не істеу керек? Ассалаумағалейкум. Қашу керек, Нұрченл, қашу керек. Бір нәрсе қылу керек қой мына жерде. Ой, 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 мен ешнәрсе істей алмаймын, достар. Мен бұл жерде ешнәрсе істей алмаймын. Егер қолымнан бір нәрсе келсе, істеп тастайтын едім, бірақ келіп жатқан жоқ. А, есік ашылды. А, есік таймингпен ашылған болып тұр ғой, получается. Келе жатыр анау. Қызық басталды, ал көрейік. Кет бар, Хаги Ваги. Так, былай қарай қашамыз. Қашатын жердің барлығына қаша береміз, секіреміз, секіреміз. О, келе жатыр мынау. Так, мұнда қашамыз, достар. Отырамыз. Все, білем, мен бұл ойынды қалай ойнау керек екенін білемін, достар. Менің ойымша, сіздер де қатты күттіңіздер. Мына жақтан төменге қарай кеттік, достар. А, Өліп қалды ма? Тоқта, тоқта, Аха, мына өліп жерден қалыпты ғой. оңға қарай кіріп кету керек екен ғой, достар, оны байқамай қалдым. Ай, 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 анау келе жатыр ма? Басқа жерден келе жатқан секілді. Ол артынан келе жатқан жоқ. Именно анау Үстінде жүр. Хаги Вагидің Астында жүр, міне, астында. қуып бара жатқан кезі бар ғой, кәдімгідей қызығырақ ше. Жоқ, мұнда қашамыз. Ой, так, мынаған езіліп қалмай өтіп кету керек. Давай, давай. Ай, Айбай! қысылып қалайын деп қалдым ғой. Тоқта, сигнал бір нәрсе мына жерден. Ей, ей, ей. Давай, Нұреке, Бір қашып сигнал кет, бар, давай. Сен басу керек қой маған, ана қызылды ма? Білмеймін, достар, не басу керек екенін, асындырайын деп жатыр. Мен түсініп тұрған жоқпын. Көрмей жатыр көзім. Мына жақтан бір нәрсені жіберіп алдым мен. Мен бір нәрсені жіберіп алдым, достар. Е, подсказка тұр ғой мында, Всё, всё, осыны есікті аласың деп. ашты, аштым, аштым. Болды, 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 кеттік, все. Уф, қашып кетеміз. У. Көрейік ал қалай қашатынын. Бұндай сохранение болды. Так, енді мынаны ашамыз. Давай, давай, тартсайшы Тарт, енді. тарт, тарт. Тарт. Давай, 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 Тарт. тартсайшы. Болды, ел зорға деген сындырдым. Терезенің бәрін қиратай деп жатыр, қиратты. Ал, Артынан басталды. келе жатыр. Poppy Playtime-мен басталды, осымен бітеді дейсің ғой, Хаги Ваги, ёкалы мына. Мен сені кездестірдім ғой ақыры дегенде, Хаги Ваги. Так, так, былай қарай шыға аламын ба? Жоқ, шыға алмайсың. Не істеу керек мынаны, не істеу керек? Қолмен бас, қолмен бас, Не аяққа істеу тұр ғой. керек? Мен білмеймін, достар. Мына жерден бір Ой, ұсталды ғой бұл. Зато Хаги Вагиға желініп көрдік, достар. Көрдіңіз, ойлаңыздаршы, Хаги Вагиға желінуінің өзі біраз авторитет қой. Келесі ютубер бізде Нұрлан Қаламов. Ал, погнали. Ема! Хаги-ваги. Привет, Хаги-ваги. Приветін Істеп шығарады қазір. Ема, қайда? Нұршенұлы ұқсап ұстап қалып жүрмес енді. Ема, не істеу керек маған? Нұрлан, по идее, Істеу бұндай керек маған. хоррор ойындарға жақсы деп ойлаймын. Қашан шығармын да? Хаги-ваги Жақсы қашады, қалайсың? по идее. Істеу керек маған. Хоррор ойындар көп ойнайды ғой. Тоқта, тоқта, тоқта. А, осыдан кіріп отыр ғой. бірінші, екінші частьтарда вроде тоже ойнаған болатын. Кіріп отыр ғой. Так что Ой, білу керек бля! базаны бұл ойынның. А, жоқ. Қашу керек. А, қашу керек, қашу керек, қашу керек. Қашамыз, қашамыз. Ема. Қашамыз, қашамыз. А че, дауысы аз сияқты да ойынның, или нормально ма? Мен де соны байқадым. Тоқта, тоқта, қашамыз. Ана музыканың дауысы Кіріп- қатты шығады, чем неден қарағанда. О, артынан келіп жатыр анау, сезіп кеттім, дауысын естіп Движениенің кеттім. звугына қарағанда. Та, Тут, қайда құлап қалдым мен? Окей, сразу А! қалдым, достар, бастамай жатып, керемет Тоқта. просто. Қайда жүгіру керек, мен соны түсінбедім. А, натуре көріп қалдым ма? Мында шығар да? Мен ойласам, типа, Чё, қайда секіру керек, ё-моё? Қайда секіру керек, достар? Қайда секіріп? Подожди, мен өзім түсінбей жатырмын даже, мынау өліп қалып жатыр ма, әлде ойым бойынша солай болу керек па негізінде? Өзім түсініп тұрған жоқпын мен даже. Осында. Дұрыс бара жатырмын ғой, иә, иә, подвал осы іште кіретін шығар. Астына қара, астына қара. Вентиляциямен. Астына қара. О, мынау ұстады қазір. А. Астымызда жүр, ана астымызда жүр. Ема! Не болды? Қаштық, қаштық, қаштық. Езіліп қалма, езіліп қалма, езіліп қалма. Ай, хорош. Қаштық. Енді бір қолымызды нажмите, удерживайте, чтобы А, инструкция. А, тоқта, қай жерде қызыл қол? Көріп тұрған жоқпын мен. Міне тұр ма, мынау ма? Ей, ол емес қой. Бля. Ой, ол не Қазір қылдың? надо разобраться оймен. Мен сені, Нұрлан, Бір мақтап инструкция жатсам жоқ па мына жақта. мына жерде? Бір мына жерде секіре ма, не істейді? Ә, не істейді енді, айтыңдаршы енді, ё-моё. Бір инструкция жоқ па бір? Или мен тупоймын ба, достар? Мен тупой болсам, жазыңдар чатқа. Тупой болып тұрсың, Нұрлан, тупой болып тұрсың. Бастамай жатып, достар, тупизм болып жатыр мен жағымнан. Тоқта, тоқта, қашамыз, қашамыз, қашамыз. Хаги Ваги жүр міне артымыздан. Осына қашатын түсіндім мен, окей. Мына жер оңай. А, а, осы ғой. Тоқта, тоқта. Қараған, қарамадың ба не жан жағына? Давай. Ей, тартшы, достар, тартшы. Тарт, тарт, ей, тарт. А, міне тарттым. Жынды қылатын болды ғой мына Тарт. ойын бастамай жатып. Тарт. Осы үшін ұнатпаймын мен, достар, Poppy Хорош. Playtime-ды. Сол үшін мен Poppy Playtime Көрейік, 4-ті Нұрлан қалай қашады до конца екен. ойнамадым, өйткені, как всегда, бір түсініксіз, өзің ойластырып ал. А, міне көк, көк қол. Аха. Умно, умно. Нұрченл бірақ басында Аха. білмеді. Нұрлан Түсіндім. біліп тұр. Қаштық, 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 қаштық. Жүгір, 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 түйе жүгірші, ё-моё, не жай жүріп қалдың сен? Жай жүгіріп қалған несі өзімен өзі? Бірінші часть есіме түсіп кетіп жатыр, достар. Бірінші частьте де өйстіп артымыздан Хаги Ваги қуатын етті ғой өйстіп. Дәл өзі, дәл өзі. Дәл Мен сол де часть артынан есіме қуалаған. түсіп жатыр қайтадан. Сол негізі самый күшті часть бар ғой, бірінші часть қой. Ең Тоқта, күшті тоқта, часть. тоқта, тоқта. Бір жерге қашып жатырмын мен. Любой ойынның, любой Қаштың ба? киноның бәрі сол ғой Қашқан сияқтымын негізінде. мен. Бірінші частьтер қызық болады. Хаги Вагидан қашып кеттік. Хорош, Нұрлан. Келесі ютубер бізде Али KZ. Баяғысы ғой, достар, Хаги Ваги, білесің ба? Ең соңында бірдеңенің ішіне кіріп кеттік қой. Хаги Ваги ұрып жатыр еді ғой. Ойбай, мынау сындырады ғой, достар, түрін қара, масқара, ана қара, тұрады, ашылмайды ғой ана есік. Хаги қой, мынау ауру болып кеткен ба, бірдеңе ғой, достар, қараңдаршы, есік сындырды мынау. Ашыла ма мынау? Ей, анау кірді ғой, ана қара, төбесі, мә, быт шыққан. Ашылды, ашылды, жібер, жынды. Ашу керек, достар. Хаги Ваги бұрынғы бірінші бөлімдегідей қуып келе жатыр ғой бізді деген. А, графикасы әдемі болған сияқты мына ойынның деген. Так, секіреміз, айда, қашамыз. Ой, келді анау, келді. Бұл да өліп қалмаса болды қазір. Келіп, келді. Мен Келді, осы жағын қашамыз, түсінбедім ше, қашамыз, өліп қашамыз. қалам ба, әлде сөйтіп солай Қайда болу кетеміз керек па? енді? Қайда? Төбеде ұстайтын бар ма? Кетіп қалды ма? Асыға түсіп көрші. Ух, адам шошытты ғой. Ол жаққа Мына емес. жерге секірмеймін ғой Ол да жаққа мен. емес. Түсінбей тұрмын, достар, бірінші рет ойнап отырмын, прикиньте. Мына бастамай а, мына жерге секіреміз екен, қараңдар. Ой, мына үлкен бір Мына тесікті екен көрмей тұрмын ғой. ғой. Давайте өтеміз, достар. Көбісі Лайктан осыны басыңдар, мен көрмейді төбеде екен жүрген ғой, сияқты. оказывается, содан кейін асыға секіріп кетеді екен. Иә, солай ма? Артта емес па? Жоқ, мынау құлайын деп жатыр, сынайын деп жатыр. Ей, сынды мынау. Ебай. Мынау мені көріп қалды. Брат, асықпаймыз. Ей, мынау не? Бағана басқа Асықпаймыз, ютуберлердікін абайлаймыз, қараған кезде абайлаймыз. вроде өйтіп сынбаған сияқты еді ғой, Хаги иә? жоқ. Бірақ олар өткізіп жіберді ғой, походу. Нормально. Хаги келді, сәлем, Хаги. Жынды ма мынау? Так, бізге оң жағымен не дейді? Алик вроде мастер болу керек Нажмите, бұл өте. неден, А, мынау ойындардан. басып тұр дей ма? Ей, мынау сындырды ғой. Прохождениялар көп өткен ғой. Брат, мынау не дейді маған? Мынау не қыл дейді маған, жынды? А, Ей, мынау ма или? Сол жағында, сол жағына қара, сол жағына қара. Хаги, күте тұршы. Ана жерде бірдеңені Хаги алмай жеп жатырмын қояды ау мен. қазір уже. Жанып тұр әне. Ана секіріп те өте алмай жатырмын ғой мен. А, ұстап алды, достар. Йоу. Мә, мынау потолок, достар, прикиньте, мынау деген бастамай жатып. Лайктарын басыңдар. Ананы мен ойлап келатырмын. А, мынаны бастап тұр екен ғой. Бірінші бөлімі еске түсіп кетті ғой бұрын. А, е, түсіндім. Былай қарай қашамыз. Давай, мынаны да сындырамыз. Болшы, тарт. Тарт, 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 қашамыз. А, мынау сындырды терезені. Қашу керек, қашу керек, смело, достар. Лайктарыңды аямаңдар. Мынау бірінші бөлімі еске түсіп кетті ғой. Бұрын бірінші бөлімде Хаги Ваги. Барлығына бірінші бөлім есіне түсіп жатыр, Ана иә. жерде қол тұр. Аха, секірем ба? А, мынау ашылды ғой, прикинь. Так, оңға, солға, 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 оңға. Йо, адамды қорқытады. Мынау не пәле? Артта қойып. Ей, қаш! Ей, ебать, жетіп алды ғой Келді уже. ғой, жынды. Ебана, Давай, жетіп мынау алды ғой келді, уже. тупой. Мен мына жақта реакциямды беріп, ей, ебать, да кәдімгідей қорқынышты екен мынау, иә. Ойбай ай, ойбай ай. Капец, үлгерді кәдімгідей. Ух, құрсын, қайдамын мен? Йо, не үшін ойнап отыр мына ойында, достар? Потолок мынау деген бастамай жатып. Хаги кәдімгідей қорқытып жатыр адамды. Алик именно четкий таймингке түсті негізінде ше. Хаги жақындап қалған кезде қашатындай. Вот сол кезде адам уже қорқып бастайды да. Ал Арман, ойбай, Арман деп, Нұрлан мен Нұр Channel уже бізде сразу олар тез тез қашып кетті. Содан кейін Хаги олар жете алмағандықтан, особо реакция болған жоқ. А вот Алик кішкене кешігіп қашты ма, или специально, или солай болып қалды, оны білмейміз. Келесі бізде Армани, погнали! Алло. Армани, Сенімен погнали! достасқым келмейді. Иди в жопу. Кет, не істеу керек? Мен әлі Армани Не, мышка хоррорларының не істеу атасы керек? десек те болады. Хоррор ойынын көп ойнайды Карточка. Бір нәрсе бар ма? негізінде. Да кет әрі, Хаги. Так, анау кнопка ма? Жоқ. Ой, а, есік ашылды. Окей, мен қашып баратынын білмеймін. Ха, ол жай қозғалады екен ол. Бірақ мен қайда қашатынымды білмеймін. Ойбай, енді тез қозғалып келе жатыр, что там? Көрейік бұны енді, секіріп кете ма, әлде тесікке кіре ала ма? Қадалма, қадалма только. Мен уже тесікті жаттап алдым бағанағы. Control уже үйретіп жатыр бізге обучение экшнмен. Да, бұл Хорош. артқа қарауға қорқамын да, урод деген. Жоқ, келе жатқан жоқ пока что, ладно, кеттік. Вроде қатып жатқан жоқ ойын, оптимизациясы нормальный. Ух, кетіп қалған сияқтымын, иә? Менде фонарик бар, если что. Ай! Да ёп! Ай, кет! А мен жүгіріп. А, что за спа? Ойбай! Не істеу керек? Қоя Қашасың, тұр әлі. қашасың. Не істеу керек? Қашасың. Қайда ол? Кетіп Қалай қалды. Қалай өтемін мен? Мынаны өт тез. Да өтілмейді ғой мынау. Айбай! Что за не отыр? Типа конструкция Да иди. Что за не істеу керек? Рычаг жоқ, рычаг жоқ. Арманида А, я паника көп екен. Да болса енді. Паника көп. Гений, гений. О, все. Ой, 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 кет әрі. Да не болып кетті, мен дым түсінбей жатырмын. Мына өйткені мына выделяться етіп тұр, қараңыз, выделяться етіп тұр, мынаны итеруге болады деп. Иә, сондай ғой, паника Ага, көп давай. кезде Опа, мынау түк те түсінбейсің. Сындырды, урод. Да қоя тұрыңдаршы, мен түсініп алайыншы не болып жатқанын. Ең басынан бастап уже экшн. Қайда бару керек? Ой, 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 ой. Ладно, ладно, мен жүгіріп бардым. Сканер дейді, ладно, сканер. Е, ну тез қозғалып кетір. Ей! Да болса енді, А. есік ашыла ма, жоқ па? Сканерді басып Ага, тұрады оң екен жақ, ғой, сол жақ. оказывается. Мен бір рет басса болды, Тупик, сразу а, ашады деп тупик- ойласам. Тупик емес. Басқа жоқ қой, мен қарап отырмын, мен на всякий случай қарап отырмын, аны қараңыздар. Да А чё жай болса жүріп келе жатыр? Мен жүгіре алмаймын, мен тез жүгіре алмаймын. Ой, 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 опасно. Мына специально Ай, ойын бос! өзі сөйтіп қойған ғой деймін, жай Ей, ба! Чуть Уф, қараңыздар, бір жерін ұстай ұстады. чуть-чуть Да қалды, хватит, чуть-чуть Хаги қалды. Ваги не болып кетті? Қатты Армани танысқысы келіп бара тайминг жатыр. ұстап біледі екен. Менімен сөйлескісі келіп бара жатыр. Фу, фу, болды, болды. Успокоиться ету керек. Нұрлан мен Нұрчен Нормально, пойдет. артына қарамай қашып бара жатыр ғой. Все, болды енді, жоқ қой, иә, Хаги Ваги. Жоқ, жоқ. Хаги Баги, маги, маги деп. Ал достар, давайте комментарийға барлықтан жазып кетіңдер, кімнің реакциясы сіздерге қатты әсер етті. Міндетті түрде лайктарды басуды ұмытпаңдар. И келесі Хаги Вагида біздер походу тағы да бір қызықты моментінде түсірсек болады реакциясын. И қай жерінде, қай минутында негізінде қашатын тағы да жерлер бар. Давайте комментарий жазып кетіңдер. Мен білмеймін, потому что бұл ойынды жаңа ғана көріп жатырған жайым бар енді. Басы жалпы сразу қорқынышты болып басталды, ал бірақ ортасында и соңғы жағында бұл ойынның тағы да бір қорқынышты жерлері болуы мүмкін. Так что кімге реакция істейін и қай минутына реакция істейін, давайте комментарий жазып кетіңдер. С вами Рамазан, келесі реакцияда көріскенше, давайте.